Атырауда Жайық өзенінің су деңгейі қауіпті межеге дейін жетті. Қазір аймақта жағаны бекіту сынды қауіпсіздік жұмыстары күшейген, сондай-ақ су тасуы мүмкін делінген 5 елді мекенде апаттың алдын алу шаралары жасалып жатыр. Қауіп тек Атырау емес, іргелі жатқан Махамбет, Индер аудандарында да күтіледі. Сондықтан құтқару қызметі төрт түлікті көшіріп, тұрғындарды эвакуациялауға арнайы орын дайындауға кірісіпті. Өңірдегі соңғы ахуалды әріптесім айтып берсін. Батыс Қазақстаннан Атырауға келген қарғын судың көлемі күн сайын ұлғайып, бүгін жайықтың деңгейі 493 сантиметрге жетті. Қазір аймақта жаға бекіту жұмыстары аса қарқынды жүріп жатыр. Күшті құрылымдар мен бас аяғы мыңнан аса сарбаздан бөлек аталған жұмыстарға еріктілер мен аудан азаматтары атсалысқан. Бір ғана Махамбет ауданының өзінде халықты эвакуациялау үшін 22 пункт дайындалыпты. Ал Сарайшық ауылындағы құтқару бекеті мектеп базасынан ашылған. Айта кетейік, қазір айтып келмес апат жағдайына байланысты барлық мектеп онлайн форматқа көшті. Қазіргі уақытта шамамен төтенше жағдай болған жағдайда шамамен 250-300 адам қабылдаймыз деп отырмыз. Қазір біздің қорымызда су, артық тамақтар, бензиндік генераторлар бар, журналдарымыз барлығы да ашылған. Ал Индер ауданында қауіпті аймақтардан төрт түлік көшіріліп жатыр. Жергілікті ауыл шаруашылығы бөлімі берген ақпаратқа сүйенсек, жалпы 25 мың малды құтқару көзделіпті. Аталған түліктер жайық жағалауында орналасқан 35 шаруа қожалығына тиесілі екен. Қабірел айының 10-на дейін су тасқыны қауіпі болады, ескертілді. Сол кезде базы қауіпсіз аймақтарға шығаруға ескерттік. Күні бүгінде 25 орынды аудан бойынша әрбір оқырыптен 3 орыннан, 4 орыннан, 5 орыннан қауіпсіз аймақтан дайындап қойып отырмыз. Қазіргі кезде енді 1000-дай бас мал қауіпсіз аймаққа шығарылып отыр. 24-25 мыңдай бас малды шығарамыз деп солай есептеп отырмыз. Әлі де шығару жұмыстарын ұйымдастырамыз. Су келген кезде шығамыз деп халықтың өзі де шаруа қожалықтарда біздерге сондай ескертпелерін беріп отыр. Қазір аймақта су тасқынның алдын алу үшін бар жағдай жасалып жатыр. Бүгіннің өзі қауіпті деп саналған 5 елді мекенде өзен арнасын бекіту аяқталды. Ал облыс бойынша 22 мыңнан аса эвакуациялық пункт дайын тұр. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан.